Имам елдің насихатшысы болғандықтан қазақи салт пен таным түсінікке қанық болуы керек. Осы мақсатта көздеген елтаным байқауына Алматы қаласы мешіттерінің 80-ге жуық қызметкері қатысты. Десекте 100-ден жүйрік шыққан 8 үміткер ақтық сынға жолдама алып, бұл бәсеке Нұр Мүбәрәк Египет Ислам Мәдениет университетінің қабырғасында өтті. Дәстүрлі шараны қалалық қоғамдық даму басқармасының қолдауымен үш байлық қоғамдық бірлестігі ұйымдастырды. Сіздер жүрген кәсіби имамдарыңыздың өз жағдайы жаңағы сынға түсіп жатқанның өзі мысалға сіздердің білімдеріңізді шыңдауда тоқталмау керек екеніңізді білдіреді. Уақытыңыз айтқанда бірінші Құранда не деді, одан кейін біздің ғалымдар не деді деп, одан кейін барып өздерінің өлеңдерін оқып, тіпті былтыр бірден біреуін атай алмай қалған осында қатысушылар болған. Сондықтан былтырғыдан әңгіме ұтқан сіздердің ілімдеріңіз, білімдеріңіз. Сол ілім білімдеріңіз халқымызды имандылыққа тәрбиелеуде жүзеге асыра берсін. Жеңіс тұғырына көтерілуді қалаған жан салт-дәстүрлерді терең білумен қатар ислам дінін таратушы ұлы тұлғалардың еңбектерін ой елегінен өткізуі керек. Әрі қазылар алқасының тарапынан берілген сан алуан тақырыптар бойынша қысқаша уағыз айтуы тиіс болды. Жазушыларымыздың, ойшылдарымыздың сөздерімен келтіре отырып, сөз шеберлігін шыңдау мәселелері үлкен байқауда өткені адамды қуантады. Ата-бабаларымыз дін мен дәстүрді құстың қос қанатындай көрген. Бүгінгі өскелең ұрпақ та бұл жолды жалғастыруға ниетті. Айтулы сынның қорытындысында жеңімпаз атанған дін қызметкеріне микрофон ұсындық. Бүгін Алланың қалауымен бірінші бас жүлдеге ие болып отырмыз. Дінімізді жырлаған ұлы бабаларымызды, жырауларымыздың, ақын жазушыларымыздың еңбектеріне жүгініп, олардың осы дін жайында жазған өлеңдері, жыр шумақтары, шығармаларымен көп таныстық осы байқауда. Біраз білімімізді шыңдадық. Имамдар арасындағы мұндай сайыс олардың біліктілігі мен білім деңгейін көтеруге ықпал ететіндігі сөзсіз. Сондықтан ұйымдастырушылар елтаным байқауын алдағы уақытта тағы да жүйелі түрде өткізіп тұруды мойнына алды. Рүстем Пердебек, Асыл Жұмадұллаев, Асыл Арна.